Өңірімізге жұмыс сапарымен келген парламент мәжілісінің депутаттары отбасының әлеуметтік картасын енгізу барысы туралы тақырыбында өткен көшпелі отырысқа қатысты. Жиында жаңа жобаның тиімділігі және әлеуметтік қызметтер мен көмек көрсетудің интеграцияланған моделін құру мәселелері талқыланды. Мәжіліс депутаттары әуелі Сырдария ауданына қарасты Нағи Ілиясов ауылына барып, елді мекеннің тыныс-тіршілігімен танысты. Әлеуметтік нысандарды аралап, тұрғындармен кездесті. Жиында сөз алған парламент мәжілісі әлеуметтік мәдени даму комитетінің төрайымы Гүлшара Әбдіқалықова отбасының әлеуметтік картасы туралы жобаның тиімділігіне тоқталды. Қазақстандық отбасылардың цифрлық әлеуметтік карталары е-халық ақпараттық жүйесінде қалыптастырылады. Сөйтіп, қалыптастырылған әлеуметтік карталар негізінде әр отбасындағы жағдайды жеке түрде байқауға болады. Қызылорда өңірін таңдап отырған себебіміз осы өңірдің үлгісі арқылы аталған жобаның іске асырылу барысын цифрландырудың жалпы деңгейін белгілеп, әлеуметтік карталарды түгендіруді туындаған проблемаларды анықтау болып табылады. Отбасының әлеуметтік картасы жобасы біздің де өңірде қолға алынған. Бүгінге дейін облыс бойынша 87405 азаматтың әлеуметтік картасы е-халық ақпараттық жүйесіне енгізілді. Жаңа жүйенің басты артықшылығы отбасы туралы барлық мәлімет бір жерге топтастырылған, дейді мамандар. Жоба аясында өмірлік қиын жағдайда қалған 14 отбасының кейстер әзірленді. Әр отбасының жеке жұмыс жоспарына сәйкес, әр аз қамтылған отбасылармен кешенді әлеуметтік жұмыстар жүргізіп, ведомствоаралық, оның ішінде медицина, білім, әлеуметтік қамтамасыз ету, құқық қорғау органдарымен үйлестірілген қызметтер көрсетілді. Нәтижесінде дағдарыс жағдайдағы 5 отбасы қанағаттандырылып, 9 отбасы қолайсыз жағдайға шығарылды. Жұмыстар жалғастырылды, түпкі мақсатым енді осы отбасылардың өмірлік қиын жағдайын шығару. 10 айда облыс бойынша е-халық ақпарат жүйесі арқылы бізде 147 000-нан астам аз қамтылған азаматтар жаңартылған формадағы атаулы әлеуметтік көмек қамтылып отыр. Жиында сондай-ақ еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Ерлан Әукетов әлеуметтік отбасылық картаны енгізу және оны қолдану перспективалары туралы баяндама жасады. Мәжіліс депутаттары көшпелі отырыстан соң аудан орталығында тұрғындарды қабылдап, өтініш тілектеріне құлақ түрді. Осы жерде 9 үй салыну керек. Соның алдағы 2020 жылға соның 4-еуін салу үшін 916 миллион теңгеге ұсыныс жасалынған. Осы ұсынысты қолдап, осыны оң шешілуіне көмек жасасаңыз. Аудан тұрғындарын қабылдаған Гүлшара Әбдіқалықова барлық ұсыныстарды тиісті министрлікке жеткізіп, заң аясында жүзеге асырылуына ықпал ететінін айтты. Әкімжан Жолтаев, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.